Назарларыңызда информ бюро. Астананың шенеуніктері жол ережесін бұзған жүргізушілерге жеңілдік жасауды полицейлерден сұрап отыр. Ертеңнен бастап күшінен етін жаңа ережелерге көлік иелері үйренісгенше тәртіп сақшылары тек ескерту жасалуы тиіс. Астана қаласы әкімінің орынбасары Андрей Лукин полицейлерді қарапайым халыққа түсіністікпен қарауды сұрап отыр. Бүкіл қоғамда дау туғызып жатқан жаңа жол ережелерін бұзған жүргізушілерге тәртіп сақшылары айыппұл салмай түсіндіруі тиіс. Яғни күндізгі уақытта да көлігінің шамын жақпай жүрген, болмаса балаларды арнайы автоорындыққа отырғызбағандарға жол полицейлері әзірге кешірімен қарайтын болады. Тәртіп сақшысы тоқтата салысымен көлігінен атып шығатын жүргізушілер де жауапқа тартылмайды. Керісінше жаңа талаптарды түсіндіреді. Алайда астаналықтарға арналған бұл жеңілдік қашанға дейін созылатынын шенеуніктер нақтылаған жоқ. У нас введено новое понятие. Ертеңнен бастап жаңа жол ережелері күшінен еді. Менің ішкі істер департаментінің басшылығына айтар ұсынысым бар. Алғашқы уақытта жүргізушілерге бірден айыппұл салып жазаламай, түсіністікпен қарасаңыздар, ескерту жасап, жаңа ережелері түсіндіріп берсеңіздер.